Өткен жылы тек Нұр-Сұлтан қаласының өзінде 653 өрт оқиғасы тіркеліп, 7 адам қайтыс болды. Апаттан халықты сақтандыру үшін төтенше жағдайлар департаменті, жергілікті полиция қызметі және Жас Отан жастар қанатының волонтерлары үйлерді аралап түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сақтық шараларды ескертті. Тілсіз жау әсіресе жеке тұрғын үй секторларында көп кездесетіндіктен түтінді улы газ шықса бірден сезіп дабыл қағатын арнайы қондырғылар орнатылды. Өткен жылы мұндай құрал 1000-ға жуық отбасыға беріліпті. Соның нәтижесінде бірнеше үй тілсіз жаудан аман қалды. Мысал ретінде 2-ші Наурыз күні Ақмола көшесі 30-ші үй мекенжайы бойынша сол улы газ датчигінің жұмыс істеу арқасында 4 адам аман қалды. 2020 жылы осы улы газ датчиктерін орналастыру жалғасады, және де төмен жағдай жанұяларға және көп балалы жанұяларға осы датчиктер орнатылады қосымша.